Assalomu alaykum, hurmatli telekörmen, Оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың бүгінгі саны Түркістан облысы бойынша медициналық әлеуметтік сараптама бөлімі төңірегінде кеңінен ақпараттармен бөлісетін боламыз. Жыл аяқталып келеді, жыл басынан бері жыл соңына дейін нақты қандай жұмыстар атқарылды. Біз осы және өзге де сұрақтар төңірегінде кеңінен ақпараттармен бөлісетін боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Еңбек және әлеуметтік қорғау комитеті Түркістан облысы бойынша департаментінің номер 4-ші медициналық әлеуметтік сараптама бөлімінің басшысы Марат Бекпенбетов мырза бүгін бізде қонақта. Марат мырза, ассалаумағалейкум. Алейкум, қош келдіңіз. Енді жыл басынан бері қаншама жұмыстар атқарылып жатқандығын білеміз. Жыл аяқталып келеді міне. Енді жыл соңына дейін қандай нақты жұмыстар атқарылады, біз көрерменмен тығыз ақпарат ретінде бөлісе кетейік. Дейтұрғанмен мынау алғашқы сауал мынадан басталайын. Медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу тәртібі және қалай бұйрыққа сәйкес, қандай бұйрыққа сәйкес жүргізіледі, осы төңірегінде кеңінен ақпаратпен бөліссеңіз. Саламатсыздар. Бізде қазіргі таңда осы айтып жатқандай жыл қорытындысы бойынша есеп беру есебінде осындай студияларыңызға келіп отырық. Бізде қазіргі бойынша Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің 2015 жылға шыққан 30 қаңтардағы 44-ші бұйрығына сәйкес біз жұмыс жасаймыз. Ол жерде медициналық әлеуметтік сараптама өткізіледі. Тек қана мүгедек тобын анықтау емес, қосымша еңбек қабілетін дәрежесін анықтау және жеке жаңа оңалту бағдарламасын түзеу, сол жөнді жұмыс жасаймыз. Ол жаңағыдай 44-ші бұйрықпен. Жақсы. Енді жалпы өзіңізге бөлімге қатысты мынау аудандарға мүмкіндік шектеулі азаматтарға жалпы саны қанша және нақты қандай аудандары тікелей қарайды және ол жердегі қолайлы жағдай жасау үшін нақты қандай заңнамамен жұмыс істейсіздер, осы төңірегін айтып өтсеңіз. Бізде енді еңбек және халықты әлеуметтік қорғау комитетінің бізде Түркістан облысы бойынша үш ауданға қараймыз. Бәйдібек, Созақ, Түлкібас аудандарына. Жалпы саны 231.354 адам болып есептеледі халқының саны. Оның ішінде Бәйдібек ауданы бойынша 54.000, Созақ ауданы бойынша 63.000, Түлкібас ауданы бойынша 113.000-ға жуық халыққа қызмет жасаймыз. Оның ішінде тура қазіргі 8500-дей мүгедектігіміз бар, соларға қызмет жасаймыз. Мемлекеттік қызмет. Әрқайсына жаңағындай мүгедектігін тағайындап, алғаш келген кезде мүгедектігін тағайындап және айтып жатқандық қой, еңбек дәрежесі қаншалықты төмендеді, қаншалықты соның бәрін пайызбен есептеп, сол кісіні мысалы жаңағындай қызмет алушыға қосымша жаңағындай оңалту жеке бағдарламасын әзірлейміз. Ол дегеніміз жаңағындай құрал жабдықтар болады, санаторий болады. Бұл кісіні біз тек қана мүгедек деп атап қоймай, оларды қайттан келесі жылы еңбекке, өмірге деген қабілетін қайттан жоғарылату үшін жаңағыдай оңалту шараларын түзейміз. Соның ішінде жаңа айтып отырық қой, оңалту жаңағыдай санаторий болсын, оңалту орталықтары болсын және құрал жабдықтар жаңағыдай мысалы есіп жүргендей жаңағыдай протездер, құлақ еститін аппараттар деген сияқты сондай қызмет жасаймыз ол кісілерге. Жаңағы оңалту жұмыстары демек сіздердің құзыреттеріңізге кіреді, болды? Иә. Ал енді оңалту жұмыстары қалай тағайындалады? Негізінде олардың қал жағдайына байланысты, одан кейін нақты қай жерлерге беріледі, аудандардың қай жерде енді шипажайлар, оңалту орталықтары бар білеміз. Бірақ біздің осы сіз айтып отырған Бәйдібек ауданы, Созақ ауданы және Түлкібас ауданында мүмкіндік шектеулі азаматтарға қай аудандардағы оңалту орындары беріледі? Ол жерде айтып жатқандай бізде медициналық ұйымдар басында мүгедек топтыққа жолдама жазған кезде сол жерде олар тізіп әр науқасқа денсаулығына қарай қандай шипажай көрсетілген көрсетілмеген жазып береді. Ол барлық мынау нозология деген ауруларға шипажай жаға бермейді ғой, соны олар кәдімгі тізімге тізбектеп жазып береді. Соған қарай біз
жаңдай санаторийге ем жазып береміз. Ол жаңа неге? Райса бездейміз ғой, кешіріңіздер, қазақша айтпа, сол Райса бізге барып, сол кісілер біз осы санаторийге баруға болады деп жазып бергеннен кейін, ол кісілер санаторий неге Райса бізге құжат тапсырып, заявление жаңағындай арыз жазады. Содан кейін ол кісілер жергілікті жаңағындай нелер Райса біз жібереді. Қай договорға тұратынын біз білмейміз, шынымды айтсам. Сол кісілер қайсы неге жіберсе, жергілікті болуы мүмкін. Жергілікті болуы мүмкін, болмаса осы облыс аймағында, Түркістан облысы аумағында. Егер мынандай жағдай болса, көрменің тарапынан сұрақ туындауы мүмкін. Оңалту жұмыстарына үйінде белгілі бір азамат сол оңалту жұмысына бару керек, шипажайға немесе басқа жағдайларға, бірақ қасына қосымша көмекші ретінде алса, оған қандай бір жеңілдіктер или мүмкіндіктер бар ма оған? Ол қазіргі жағдайда қалай қарастырған? Ол ондай мүгедекке қасына қарастырылмаған, тек қана мүгедек. Тек өзіне ғана, иә? Иә, өзіне ғана тек қана. Оның атынан біреу де бара алмайды, тек қана өзі барады. Бірақ енді жаңда қосымша бір көмектесетін не ақса, өзінің есебінен барады. Өзінің есебінен. Жақсы, енді осы әңгімеміз арасында сұрап қалайын. Жалпы дәл осы үйдегі мүмкіндік шектеулі азаматтарға қараушыларға қандай үкімет тарапынан қаржы бөліне ма жалпы? Бұл жерде ол неге жаңағындай қызмет алушының денсаулығының ауырлығына қарай. Ол ауырлығына қарай соған қарай жаңа мүгедек топ тағайындалады. Бірінші, екінші, үшінші топ деп та. Сол қаралады, бірінші топтағы мүгедектер қаралады. Оқи мүгедектік, бірінші топ мүгедектік барлығына емес, тізбеде өзінің жаңағындай аурулары бар. Осыған беріледі, ол жерде жеке көмекші берілетін, ол егер неге барады, жаңағындай сотқа барады, или жаңағындай әкімшілікте бір мероприятияларға барады, жиындар болады, болмаса жаңағындай ауруханаға барады, соларды жаңағындай алып жүретін кісілерге жеке көмекші тағайындалады. Ол деген мысал үшін көз ауру, көз көрмейтін бірінші топ мүгедектер бар ғой, сол кісілерді, олар естісін бәрі жақсы, олар бәрін біледі, бірақ жете алмайды ғой жететін жеріне. Сол кісілерді былайша айтқанда жетектеп жүретін қызметкер. Мүмкін және де осы 2011 жылы шыққан заң бар. Егер бірінші топ мүгедек жеке көмекшіден бөлек, бірінші топ мүгедек алған жағдайда оларға өтініш жазады. Өтініш жазып жаңағыдай неге бір терезе деп айтамыз ғой, иә, сол жерге барып өтініш жазса, бірінші топтағы қосымша ақша мүгедектің өзіне төленеді. Ол көп адам қазір білмейді ол заңды, бірақ арасында осындай ағарту жұмыстарын жасап жатырық. Жаңағы емдеу саласы, жергілікті әкімшілікпен бірге сол кісілер, бірінші топтағы мүгедектер мысалы бұрын алмаған, жеке көмекші оларға көрсетілмеген, сондай жағдайда оларды жеке барып неге бір терезе дейміз ғой, халыққа қызмет жасау, сол жерге барса арыз жазса, осындай бірінші топ мүгедек ешқандай жеке көмекші көрсетілмеген десе, жеке өзінің жаңағы счетына уже төленеді жаңағы қаржы, жаңағы өтініш жазғаннан бастап. Жақсы ақпарат екен. Көрермендеріміздің көбісі дерлік білмей жатса, дәл осы ақпаратты біз Марат мырза арқылы біліп отырмыз, құрметті телекөрермен. Енді мүмкін уақыт болып жатса тағы да тоқталармыз, дей тұрғанмен мен тағы да бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы мына 11 айда көрсетілген мемлекеттік қызмет туралы толыққанды бір ақпаратты айтып өтсеңіз. Иә, бізде Бәйдібек, Созақ, Түлкібас, үш ауданға халыққа қызмет жасаймыз дедік қой. Біздің жалпы өзіміздің базамыз, тұрақты базамыз Бәйдібек ауданында орналасқан. Бәйдібек ауданында орналасқан, сөйтіп Созақ, Түлкібасқа халқына қызмет жасаймыз. Ол жаңағындай көшпелі мәжіліс деп айтылады. Жалпы осы жылдың басынан 2918 адамға жаңағындай қызмет, мемлекет қызмет көрсетілген. Оның ішінде мысалы негізгі базада 603 көшпелі мәжіліс, жаңағындай Созақ, Түлкібас деп жатырық қой, 1859 адамға қызмет жасалған.
Ondan кейин келешекте алдында айта кетермиз, жа сырттай проактивти көйлөндүрүү деген болуп жатыр азыр. Азыр заңнамага сәйкес 457 адам жа сырттай бизден өткөн. Ошо шоудан боюнча да. Бул где-то бир 15% курап тур азыр жалпы болсо көйлөндүрүүнүн арасында. Жана айта кететин ошо мүгедектик кенде азыр эмдөө шаралары жолго коюлган. Сондуктан Байша айтканда мүгедектиктер мүгедекке келетин кишилер саны азайып келатыр жылдан жылга. Өткөнү мынау азыр медицинада дамып жатыр, эмде дамып жатыр, соган караганда жана мүгедектерибиз байша азайып жатыр. Бизде жана мүгедек тагайындагандан кийин жана эмгек даражасын аныктайбыз. Ондон кийин жанында айтып жаткандай жеке багдарлама түзөйбүз го. Сол келеш жылы жаңандай оңалту бағдарламасы оң әсерін беріп жатса, денсаулық жақсарып жатса, айтып жатыр, медицина жақсы дамып жатыр деп. Уақытылы емделіп, әйтеуір келеш жылы жағдай дұрысталуда жатыр. Өзі мүгедектігі тоқталады. Жұмысқа қабілеттігі жеткенде, иә. Одан кейін қазір көп айтып жатырмын ғой, медицина қазір жолға жақсы қойылған, мынау операциялар бар. Кээбир мисалы туа биткен акыбалар дейбиз го, кичинтэй балдарда көп кездешетин жүрөк ооруунун акыбалары, соларды азыр дер кезинде аныктап жанагындай ота жасап бизге келеди о кишилер операция жасагандан кийин. Порок сердца деп айтабыз го, жүрөк акыбаларды туа биткен. Сол биз келет бизге биз бир жылга дейин жанагындай кичине бейимделсин өмүргө деп бир жылга мүгедек тобун аныктайбыз. Келеш жыл ол балдар келет. Өзүбүз да кубанабыз, ана балдар Кудайга шүгүр жакшы жүрөк кайтадан жумуш иштеп жатыр, кан айналым бузулган жок. Сондай сыяктуу оңалтуу нелери жакшы болуп жатыр. Сараптама жумуштары го толук кандай, э? Иә, жалпы. Сол ден соолук сактоо жанагындай бөлүмдөр менен бирге иштелет нерселер жалпы. Жакшы, энди жана айтып калдыңыз, мемлекеттик кызмет көрсөтүүнүн ичинде мүмкүнчүлүк чектелүү азаматтарга сырттай көйлөндүрүү. Иә, иә, иә. Энди осуган да бир кеңинен токтолуп өтсөк, жалпы бул калай жүргүзүлөт, тартиби кандай жана эмне үчүн бул заңнаманы енгизип отуруп, осу төңөрөгүндө айтып өтсөңүз. Иә, ол мынау мүмкүнчүлүк чектелүү азаматтар азыркы таңда көп болсо калктын арасында нааразылыкта болот кезде. Анау кабинеттен кабинетке барабыз, жаңдай фитекке барабыз. Биз мисалы үш ауданга кызмет жасайбыз. Оны биз күнүгө боло алмайбыз ал аудандарда. Сонымен жа мүгедектик кайта өтүп жүргөн кезде мүгедектик убакыты үзүлүп калат деген сыяктуу. Иә. Одан кийин неше түрлүү сурактар сондай. Иә, сондай-сондайдан биз сондай ушунус жасап өзүбүздүн жогору министерство ушунус жасап халыктын ушунусун суларга жеткизип деген сыяктуу. Содан мисалы Казакстан Республикасы эмгек жана халыкты алименттик коргоо министрлигинде ошо 2021 жылы 25 акпанда 2021 жылдын Казакстан Республикасынын президенти Касым Жомарт Токаевдин жолдоого менен былайча тикелей тапшырмасы менен азыр баардык мүдөлүү мемлекеттик органдар арасындагы акпараттык жана жүйө дейбиз го, солар интеграция аркылуу ар ал жерде министерство биздин эмгек жана халыктык алименттик коргоо министерствосу бар, ден соолук сактоо министерствосу бар, билим жана ғылым министерствосу, сонун менен цифрлык дамуу, абэ карыш өндүрүшү бар, солар бириккен не чыгарган, заң чыгарган 2021-нын баарын топтосуп чыгарып жанында айтып жатырмын го, өз ара ар мекеменин өзүн цифровой Казакстан деп жатырбыз го, соган базага киргизип баарын сондуктан жаңагы кызмет алуучу неге келеди, мурункудай сандалбай тек гана медицина уюмуна кужат тапшырады, өйткени ал сол жерде и так учетта турады го. Сол жерден мүгедектикке кужат тапшырган кезде ал медициналык алименттик сараптамага баруунун кажети жок, ал уже сырттай форматта өтүп атыр. 2021 жылдын шилде айынан баштап пилоттук башталган.
Сонымен қазір 2022 жылы ақпан айынан бастап бірнеше назология қазір айтып өткені бір 12 диагнозды солар сырттай өтіп жатыр. Мүгедектікке жаңа айтып жатыр қой, әр бір сандалмау үшін, одан кейін мынау жемқорлық риск болмау үшін халық емдеп жүрген дәрігер біледі өзін ауруын. Соны құжаттан жинап, жинақтап ол кісілерді неге ана мысалы емдеп жаңдай біз айтады 4 айдан кем болмау керек мүгедекке жолдаған кездеше мысалы ауру басталғаннан или бір жарақат алғаннан бастап содан бастап мына медицина ұйымдары медициналық оларды тіркейді тәртібі солай иә әрқайсысын тіркейді сонымен диспансерлік есепке алады стационарлық ол да цифрлы оларда базада бәрінде тұр соның бәрін жоғарыда айтқанда интеграция дейміз ғой олардың тіркелгеннен бастап емделгенін бастап қандай ем қабылдады қандай зерттеулер алды соның бәрі ол база бәрін біріктірілген сондықтан біз олар құжаттар 4 ай жаңағындай оңалту шаралары оң нәтиже бермеген кезде мысалы емделіп кетсе сол емделіп кетеді ал емделмей оң нәтиже бермесе олар бізге жібереді медициналық әлеуметтік сараптама қайтадан жібереді жіберген кезде біз сырттай деп жатырмық қой олар осы централизованный база бар сол базаға түседі сонымен сырттай форматта жаңағындай қызмет алушы сандалмай бізге түседі уже базаға базаға түскен кезде мынау экстерриториалдық дейміз ғой экс аумақтық сарапшылар бар бізде мысалы айтып өтсек мен осы бәйдібек созақ түлкібас ауданына қызмет жасаймын ғой біздің жаңағындай электронды одан кейін жаңағындай иелесін не деп айтады ана бізде иесіздендірілген дейді да жаңағы құжаттардың бәрін жинақтайды жинақтап базаға салады ортақтық базаға ортақтық базаға салғаннан кейін оның ана аты жөні адресі ештеңесі болмайды тек қана жаңағындай жарақат алған ауырған сол уақыттан бастап 4 ай емделді ғой диагноз қойылады иә диагноз қойғаннан бастап 4 ай емделіп ем көнбеген жағдайда бізге жібереді ортақ базаға түседі бірақ ол біздің территория біздің аумаққа түспейді ол мынау шығыс қазақстанның жаңағындай экс аумақтық сарапшысы көреді өзі үш маман шешеді ғой негізі мүгедектікті ешқандай сыбайлас болмау үшін осының барлығы алдын алу иә ол жаңағындай тараздан или алматыдан или талдықорғаннан үш маман бірін бірін танымайды тек қана фамилиясыз аты жөнсіз түседі анау тек қана емделгені неғын соны соған қарап солай шешім шығарылады үш маманның шешім шығарады да сол үш маманның шешімі сәйкес келіп тұрса солай мүгедектік тағайындалады тағайындалғаннан кейін одан кейін жаңағындай смс деп айтамыз ғой сол жаңағы тапсырған қызмет алушыға түседі смс болып осындай сізге мүгедектік тағайындалды осындай оңалту шаралар сізге жазылды деген сияқты сондықтан ол медициналық әлеуметтік сараптама келмейді бізге бізде қазір 12 диагноз деп айтып жатырмық соның 12 диагнозы өзі бөліне береді ғой ары қарай осы жылдың аяғына жалпы осындай сырттай форматта өтуге соған келе жатырмық қой құдай қаласа енді тиімділігі осы да ғой жалпы иә тиімділігі иә ары бері бұрынғыдай құжаттарды қолымызға алып ары жүріп бері жүрудің ешқандай қажеті жоқ одан кейін анау дәрігері өзінің толтырып жатқан жолдап жатқан бізге дәрігер бар ғой ол кісіні бізден жақсы біледі ол кісі қалай ауырды қашан жағдайын біледі қандай ем қабылдап жатыр толық қанды анараға әдемілеп түсірсе құжатқа сол былайша айтқанда әуре қылмайды ғой қызмет алушыны иә ол дұрыс айтасыз негізінде де президенттің әрбір жолдауында айтады дәл осы қолайлы халыққа жағдай жасау үшін осындай тиімді ұсыныстарды айтып отырады жақсы соңғы сауалдардың бірі ретінде қабылдасаңыз болады мүгедек балаларды жасына қарай топтарға бөлу туралы айтып өтсеңіз осымен сұхбатымызды қорытындылаймыз иә ол жерде иә айта өтетін жағдай жалпы осы айтып жатырмық қой жаңа қазақстан деп жаңа қазақстан деген өзіміздің қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев айтқандай халықпен жақын болу керек деп айтады ғой сондықтан бізде әр жағдайда бізде мүгедектердің мүгедек емес жалпы сол халықтың өтініштерін өздерінің жаңағындай ұсыныстарын деген сияқты наразылық келіп бізге айтады мысалы сондай жағдайды біз бәрін зерттеп өзіміздің мынау жергілікті департаментке
осындай жағдайлар болып жатыр, осындай ұсыныстар болып жатыр, осындай наразылықтар болып жатыр деп жаңдай нені ұсыныс жазамыз. Олар ары қарай жоғарыға қарай жібере береді де, енді солай талдап, сонымен заң қазір өзгеріп жатыр. Оның бәрі халықтың жағдайын жақсарту үшін. Жаңдай айтқан сұрағыңыз жаңа мүгедектік жас баяғыда 16 жасқа дейін бұрынғы заң бойынша 16 жасқа дейін мүгедек бала деп есептелетін. Ары қарай мүгедек топқа үлкендер солай кететін де. Енді ол жерде қарап отырсаңыз, мүгедек бала 16 жасқа дейін берілетін баяғыда. Мүгедек бала деген әртүрлі жағдай бар. Енді халық біледі ғой, енді жалпы айтқанда ДЦП деген ауру бар, иә. Ол өте ауыр нашар жағдайы. Одан кейін мысалы кейбір аяғын қайырып алады, сындырып алады, бір жылға екі жылға береді, ол да мүгедек бала да. Көз көру дәрежесі әртүрлі ғой, вообще көрмейді, нашар көреді, сәл сәл көреді деген сияқты. Енді былай жалпы айтып жатқанмын, халық түсінсін деп. Бәрінікі мүгедек бала төлемақысы бірдей да, ол дұрыс емес қой. Сондықтан осы 2021 жылы қайтадан заң шыққан, мүгедек балаларды неге 7 жастан 18 жасқа дейін мүгедек бала деп есептелсін, соны топқа бөлу керек. Бірінші, екінші, үшінші топ деп. Сонымен ана бұрынғы мүгедек бала деген алатын қаржысы бар ғой, ол үшінші топтікі болып қалады, ары қарай уже екінші топтікі жоғарылайды қаржысы. Енді жаңағыдай қызмет алушының жағдайын, денсаулығының ауырлығына қарайды. Екінші топ, бірінші топ деп солай соответственно төлемақысы жоғарылайды. Жоғарылай түседі. Иә. Және оңалту шаралары да уже өзгеше өзгереді. Жақсы. Марат мырза, үлкен алғысымызды білдіреміз сізге. Мынау дәл осы үш ауданның негізгі өмірайда атқарған жұмыстар төңірегінде кеңінен ақпарат бергеніңізге, ашық түрде бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмыстарыңыздың барлығы жемісті болсын. Рахмет. Құрметті телекөрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі жолыққанша аман сау болыңыздар.